Самое главное. Үстінде хиджабтар жасашы. Они что-то молоко сбивают их где-то, молоко, что ли? Даже сіріңке де жоқ екен, қарашы. Мына бұрынғы кезде көрсеткен ба, бір нәрсе қылған ғой, иә? Иә, иә, иә. Раньше такие маски, да, получается? Аха, как бы маска киген ғой бетке. Интересно, для чего? Чтобы беттері күйіп кетпес үшін бе екен? Может быть. Или чтобы не видели, может, другие мужчины не смотрели. Не то что мужчина, мне кажется, мужчинадан бұрын бұл жақ ыстық қой. Ыстықтан қорғану үшін шығар, скорее всего. А бұрынғы нелер, иә? Как они жили, да, раньше? Сейчас будет огонь разжигать, да? Все, давай. Это пшеница? Бидай моя? Мхм. А что, у них бидай здесь растет? Это же было буквально недавно же. 100 жылда болған жоқ қой оларға, иә? 30 жыл бұрын ғой. 30 жыл бұрын? Иә, 30 жыл бұрын пустыня болған ғой. Қай жыл тұр? 30 жыл бұрын пустыня болған Дубайда. Мынау 90-жылдар ма, не сондай? Иә, аха. Документальный фильм сняли, да? Кірпіктерін қарашы, сонда. Даже кигіз үй емес қой, біз хоть кигіз үйде тұрдық қой. Бізде салқын болды ғой. Киіз үй сол үшін керек. Аналарда тек далада неден қорғану үшін керек болған ғой, күннен. Желден еще. Желден қорғану үшін. Вот и в кинотеатр пойти надо посмотреть, посмотрели. Пустыня. Таз иттер жасайсың. Таз ит, таз ит қазақтың иті десе. Иә, ну. Күн қарашы, қалай шоколад. Аха. Күн жақын екен кәдімгідей, иә.